Мемлекет башысы Таиланд королі Пхумипон Адулядеттің қайтыс болуына байланысты корольдіктің премьер-министріне көңіл айту жеделхатын жолдады. Онда қаралы хабарды елбасы зор күйзеліспен қабылдаған айтылған. Король Адулядетті парасатты басшы, мемлекеттеріміз арасында достық қатынастар орнауына және нығаюына ерекше үлес қосқан көрнекті тұлға ретінде қазақстандықтар әрдайым есте сақтайды делінген жеделхатта. Нұрсұлтан Назарбаев қайғыға ортақтасып, өзінің және Қазақстан халқының атынан Прают Чан-Очаға, корольдің отбасы мүшелеріне және барша Таиланд халқына көңіл айтты.